Баршаға сәлем. Бүгін тауық етінен және көкөністерден котлет дайындаймыз. Ол үшін тауық сүбесі, сәбіз, картошка, пияз, панировочный сухари, тауыққа арналған немесе қарапайым түрін алса болады. Бір жұмыртқа қажет болады және тұз, қара бұрыш, ет дәмдеуші. Фарш дайындаймыз. Тауық сүбесі әлі еріп үлгермеген, сол себепті бұны көбіктап тураймыз. Егерде сіздерде дайын тауық фаршы болса, соны алсаңыздар болады, немесе мен сияқты осылай көбіктап тураған тауық етін, тауық сүбесін қолдансаңыз болады. Бұл котлеттің маған ұнайтыны өте қарапайым, тез және де балалар ішіндегі көкөністерді байқамай желініп кетеді. Өте дәмді және асқазанға жеңіл болады. Міне филені осындай көбіктап турасақ болады. Барлығын турап болдық, филеміз дайын. Мынау кішкене артылып қалды. Кезде атап өткім келеді. Алдын ала дайын болмағандықтан тауық еті осындай қатқан күйінде көбіктап тураған өте ыңғайлы. Енді мына терканы алып, кішкентай жағынан көкөністерімізді өткізіп аламыз. Мінекей сәбізіміз дайын болды. Енді тура осы теркадан картошкамызды өткіземіз. Мен тамақ дайындағанда максималды өте аз ыдыс қолданғанды жақсы көремін. Сол себепті барлығын бір ыдыста жасап жатырмын. Енді назарларыңызға терканың мына қырын аударғым келіп тұр. Көбінесе осы қолданылмай қалады. Ал пиязға қолдансаң өте жақсы майдалап береді, өте ыңғайлы. Міне көкөністеріміз дайын болды. Барлығын теркадан өткізіп алдық. Мына жерде кішкене пияздың суы шыққан, бірақ ол ештеңе етпейді. Барлығын араластырып жібереміз. Енді барлық дайын болған ингредиенттерді салып, дәмдеуіштерді қосып, бір келкі масса болғанға дейін жақсылап араластырып аламыз. Міне консистенциясы осындай, сұйықта емес, қоюда емес, масса пайда болады. Шетінен мөлшерлеп алып, котлет жасаймыз. Котлет формасын қалағаныңызша сопақша немесе дөңгелек етіп, үлкен немесе кішірек жасасаңыз болады. Жасалған әрбір котлетті формасын жақсылап ұстау үшін панировочный сухарида жақсылап дөңгелетіп жабыстырып аламын. Мен көбіне осындай дөңгелек форма жасаймын. Сонымен қатар, егерде уақыты мүлде жоқ болған жағдайда, бағанағы дайын фаршымызды бірден сковородқа қасықпен аллади сияқты құйып, жарит етіп, солай котлет жасаймын. Енді аз ғана мөлшерде май құйып, орташа отта котлетіміздің екі жағын қызарғанға дейін пісіріп аламыз. Шамамен әр жағына 5-6 минуттай уақыт керек болады. Отты бағанағыдай айтқандай орташаға қою қажет. Міне бауырсақтың формасындай болған тауық сүбесінен котлетіміз дайын болды. Өте жеңіл және әдемі, барлығына ұнайды. Бұдан да жеңіл болу үшін духовкаға пісірсеңіз де болады. Астарыңыз дәмді болсын.